Менің бала кездегі арманым дәрігер болу еді. Сол арманыма жету үшін Семей медицина университетіне түсіп, білім алып жатырмын. Адам өміріне араша түсетін дәрігерлік мамандықты таңдау үлкен жауапкершілікті жүктейтінін сезінемін. Себебі дәрігер адам анатомиясын өте терең білуімен қатар, кез келген жағдайда өзін ұстай алатын, қаннан қорықпайтын, адам тағдырына немқұрайлы қарамайтын, күйзеліске төзімді, жүйкесі мықты жан болу керек. Әрине дәрігер болу оңай емес. Қателесуіңе хақың жоқ. Адам өміріне араша түсетін дәрігерлік мамандықты таңдау үлкен жауапкершілікті жүктейтінін сезінемін. Себебі дәрігер адам анатомиясын өте терең білуімен қатар, кез келген жағдайда өзін ұстай алатын, қаннан қорықпайтын, адам тағдырына немқұрайлы қарамайтын, күйзеліске төзімді, жүйкесі мықты жан болу керек. Әрине дәрігер болу оңай емес. Қателесуге хақың жоқ. Күн сайын алдыңа сан түрлі адам келеді. Олардың әрқайсысына жылы қабақ танытып, шағымдарын мұқият тыңдауың керек. Дәрігер қызметінде жүрген әр күн, сағат, минут өмірлік тәжірибе жинақтауға едәуір септігін тигізеді. Дәрігерлерді адам жанының арашасы дейді. Соған лайықты болуымыз керек. Еміңді жасап қана қоймай, жылылық танытсаң, науқас жадырап сала береді. Пациент жағдайының жақсарғаны біз үшін қуаныш. Ешкімге кісіні өлімге ұшырататын дәрі бермеймін, әрі оны жасау тәсілін көрсетпеймін. Өмірде, ілімде де таза, әрі адал боламын, делінген Гиппократ антында. Бұл оймен мен әр таңымды атырамын. Бұл ой мені медицинаны терең біліп, үйренуге жетелейді.